Расминде барлык мактау Аллах Таалага тән. Жалгыз аны гана мактайбыз жана бир өзүнөн гана жардам тилейбиз. Жандын үйлөрүбүздүн жамандыктарынан, истеп койгон иштерибиздин кесирлеринен оган сыйынабыз. Ал кимди туура жолго салса, аны адастырушу жок. Ал кимди адастырса, аны туура жолго салушу жок. Аллах Тааладан башка таңыр жоктугуна күбөрүк беребиз. Және де Мұхаммед оның құлы әрі елсі екендігіне көлік береміз. Және де сүйікті пайғамбарымызға Аллах Тағаланың салауатын, сәлемін, рахымы мен берекесін тілейміз. Және де оның әулетіне, сахабаларына, және солардың жолымен, иқсанмен ергендерге. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті жамағат, Аллах Тағала баршамызға пайдалы білім нәсіп етсін. Басып келінген қадамдар Алла Тағаланың құзырында қабыл етілсін. Біз сіздермен пайғамбарымыздың өмір баяндамыз. Алла Тағаланың сәттілігін тілей отырып тоқтаған жерімізден жалғастырамыз. Оқиға Алла Тағаланың елшісі арнайы бұйрықтарын беріп, арнайы таудың үстіне орналастырған садақшылар бұйрыққа немқұрайды қарап, сөйтіп, көздеріне олжа түсіп, сондай ақ жеңіс келді деп алданып, сол олжаға қарай түсіп кетуінің кесірінен Холидтің әскері мына жақтан арт жақтан келіп, мұсылмандардың қашып баратқан мүшріктердің қайтадан кері қайтып қаруларын алып, мына жақтан Халидтің әскері қоршап, ортада жаңа екі диірмен тасының ортасында қалған бір күй болып отқан еді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям осы нәрсені көріп тұр. Осындай ойламаған жерден жаңа ғана күшті пәрменділік мұсылмандардың тарапында еді. Енді осындай бір сынаққа тап болды. Аллах Тағала Құранда айтқандай: "Мә асабака мин хасанатин фамин Аллах". Басыңа қандай да бір жақсылық түссе, ол тек Алладан. "Мә асабака мин сайиатин фамин нафсик". Басыңа қандай да бір жамандық түссе, ол өзіңнен дейді. Бойсыну деген нәрсе мұсылманның негізгі мінезі. Алла мен елшісінің алдындағы қияметке дейін арқалайтын мінезі бойсыну. Қашан бойсыну? Бойсынудан немқұрайды қарап, басқаша істеп қоямыз, Алла Тағаланың жәрдемі көтеріліп кетеді. Қашан бойсынуды жалғастырамыз, Алланың жәрдемі де, қолдауы да барлығы сіздің қасыңызда болады. Жалғыз болған істе де болсын, көпшілікпен болған істе де болсын, бұл Алланың ешқашан өзгермейтін қағидасы. Міне сөйтіп сондай бір жағдайға тап, сынаққа тап болған кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларын көреді, ана жақта мұсылмандар өте үлкен қиын жағдай болып отыр. Жоғалтып алды. Көбісі есін жоғалтып алды. Бір тобы шайқастар қарай жалғастырып отыр. Бұл есін жоғалтпағандар еді. Соғысқа келгендегі мақсаты жүрегіне әбден орныққан, қандай да бір алданатын нәрселер пайда болса да ол нәрселер көзін қуанта алмайды, сол мақсатына берік сахабалар мұсылман жағы мүшіріктермен шайқасын жалғастырып жатты. Енді біреулері сондай дәрежеге дейін сыналды, қашудан басқа амал қалмады. Міне бұл біз кейде жаңында ойлаймыз ғой, жаңындай иманымыз дұрыс, осындай неміз дұрыс дегендей нәрселерде. Бірақ жеме-жемге келген кезде ол теория болып қалады. Сондай ақ соғысқа келе жатқандағы жалпы барлығының мақсаты жәннәт болса, жәннәт деген нәрсе. Бірақ соғыстың ішінде Алла Тағала басқа бір нәрселерді көзіңе түсірген кезде, егер біздің ішімізде сол нәрселерді ойлап жүрген,
dert bolsa, ol dert so jerde istemey koymaydı eken. Ne sonduktan Allah Ta'ala Müslümanının özünün içinde de dertler var. Dünyanın bölşeklerini süyü degen. Ne sol nerselerde osu uhud çaykasında jaksılap turup emdeudi kalay Allah Ta'ala. Bu negizinde Müslümanların basına kelgen bir jamandık emes edi. Özü Kur'an'da üretetinde ila taksabuhu şarrun lakum bel huwa khayrun lakum. Sonday bir jağdayğa tap bolğan kezde onu özlerine bir jamandık dep oylamaŋdar. Ol sender üşin kelgen jaksılık deydi. Ütken ol senin awruğındı emdeytin närse bolup kelse. Jäne ol awruğdı sonday maydanda emdeu kerek ekenin Allah'ın danalığı şeşse, onda ol jüzege aspay koymaydı. Bir top Müslümanlar kaşıp bara jatır. Paygamberimiz körüp tur. Birewler Medina kalasın betke alğan bette Medina'ya qaray kaşıp bara jatır. Biz özimizde elestetik. Sonday jağdayda bolsa belki biz sol kaşıp baratqandardın içinde bolar medik. Birewler tauğa qaray kaşıp bara jatır. Sol kezde paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün ümmetine hüküm aytpaydı ana jağdayda. Bırak esin jiyu kerek degen närse. Müşriktär dausımdı estip koysa da estip koysun. Bırak menin barım osular koy deydi. Menin janım osular koy deydi. Sol jerde ey Allah'ın kuldarı. Ey Allah'ın kuldarı. Sol kezde Allah Tağala sol sözde ana Müslümanlarga estirse de kaşıp baratkan köptegen Müslümanlar paygamberimizdin sözünü estirse de La taluna ala ahadin eş kimge burulmay kaşıp bara jatkan edinler qoy deydi. Var rasulu yadgukum fi ukhrakum elçi bolsanız jaqta jan talasıp senderde saptın soñğı şetinde jan basqaruun nüktesinde tur qoy. Sol jaqtan şaqırıp jatkan edi deydi. Sol betinde Medinaga qoyıp bergen Medinaga kirip bargan adamlar da boldı. Karanız Allah Tağalanın sınaqları kalay keluu mümkün. Birewler tauğdın üstüne karay jugurdu. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eger de Müslümanlar jardemsiz tastap ketse de Paygamber men İslam ol bir närse. Bar kezinde ol onun tiri körsetkişi de. Joq kezde İslam Paygamberin ordunda. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ne osunday jağdayda Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Tağalanın özüne bildirtken ayatlarının negizinde Faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsak. Mısal küllüsü kaşıp etse de mısalı. Jalgız özün soğuk sey Paygamber özünden baskağa mündettirmeydi deydi. Na sözde arağız. Ol alemderdin Rabbisinin buyruğu. Jalgız özün soğuk deydi. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kasındağı sahabalar men başakta. Sol jaqqa qaray, sol jaqqa qaray jılжып, analardın arttarından jıpırıp, jağağı sözünü aytıp jatır. Hey Allah'ın kuldarı! Tabandılıkka şaqırıp atır. Esterin jiyuğa şaqırıp atır. Qaytadan jawıngerlik ruhtı qaytarıp beruge. Ütken Allah elçisinin dausının özü. O keremet närsedi de. Elçinin dausı ol. Ol bir kır jamaatı baskarıp jürgen bir tuğanın dausı emes tek elçinin dausı da. Ne sol sol kezde umtılıp bara jatkan paygamberimiz sasam ana kısılıp kalgan dermenin iki tasın arasında kalgan Müslümanlarda kaytıp aşsam arasın. Kaytıp bir sağlığa tavıp olarda bunu artka qaray, şeginu taktikasına qaray, jügünü. Soğustağı şeginu taktikası. Şeginip barıp kaytadan eş şeyip alu degen närse var. Өйткені еш жимай, бәрі бытыраңқы қашып баратқан кезде, үштеңке бітіре алмайсың. Мен сол кезде жаңа аятқа қарасаңыз, бір өзің ғана соғыс, ей пайғамбар, Алланың жолында. Өзіңнен басқаға міндеттелмейді. Вахарридил мүминин, Аллана мүминдерді қыз, жаңағы соған шабыттандыр дейді. Соған пайғамбарымыз, ей Алланың құлдары, деп шабыттандырып отыр. Естігендер бар, естімегендер бар. Сол әуелгі мақсатынан қайтпай шайқасып атқандар да бар ан жерде.
Асаллаху айякуфа бәсәлләзіне кәфару. Мүміндерді шабыттандыр, үміт етлет, егер олар саған жауап берсе, Алла Таала кәпірлердің соққысын кері қайтарып жіберуіне дейді. Валлаху ашадду бәсән. Өйткені Алла Таала соққы тұрғысынан ең күшті ғой дейді. Ва ашадду танкила. Соққыстың кезінде жазалау тұрғысынан ең күшті ғой дейді ол. Не сондықтан пайғамбарымыздың бойында тұр ғой жаңағы күллі нәрсе. Қаншама халық қашып бара жатса да мызғымай тұр ғой, мызғымай. Үстінде жаңа екі сауыты бар. Басында дулғасы. Дулғаның өзі жаңағы толық темірден қиылған дулға болады. Жаңа ішіне киіз бастырады мысалы киіп. Сондай ақ темірдің бөлшектерінен біріктіріп жасалған құралмалы дула болады. Оның жағында жаңағы сымдардан тоқылған тор болады былай. Құлаққа тиіп кетсе, ойынға тисе, соны қорғайтын арқа қарай жеркеге дейін төгіліп тұратын торы бар. Мына пайғамбарымызды сондай бейнеде елестетіңіз. Жанаға қарай жылжып бара жатыр. Пайғамбар саллаллаһу алейһи уассаламның даусын естіген кезде Холид бір топ әскерін сол жаққа қарай бұрады. Өйткені негізгі нүкте пайғамбар саллаллаһу алейһи уассалам. Егер сол өлтірілсе, бүкіл нәрсе бітті деген мақсат қояды. Шайтан осы мақсатты құяды оларға. Олардың күллі мақсаты дәл қазір Алланың елшісін өлтіру деген нәрсеге қарай істей бастайды. Сонда бір топ мүшріктер пайғамбар саллаллаһу алейһи уассаламға қарай келе жатыр. Қасында бір топ сахабалары бар. Мысалы. Сонымен мынандай бір оқиға. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уассалам Мединадан соғысқа мына жаққа қарай әскерімен шығып кеткеннен кейін біраз уақыттан кейін Мединаға бір екі кісі қойын айдап келеді. Бұл екі кісі қойын көбінесе сыртта таулы жақтарда жаяды. Бірнеше күн сол жақта бағып, сонымен келіп қойларын Мединаға айдап кіріп келеді. Халық жоқ. Мешітте адамдар жоқ. Ел қайда дейді. Сол кезде жаңа адамдар айтады. Алланың елшісі және мұсылмандардың барлығы Ухудқа қарай кетті. Құрайштың мүшріктерімен соғысуға дейді. Жаңағының біреуінің аты Уахып. Уахып Қабустың баласы Уахып деген кісі Мәзени деген рудан. Сондай ақ оның туған ағасының баласы болады қасында Харис деген. Екеуі бірге жүр. Екеуі бірден қой. Бірден көліктерімізді дайындайық. Қару жарақтарымызды дайындайық. Біз со жақта болу керекпіз Аллаһтың елшісінің қасында дейді. Былай қарасаң сылтау бар сияқты. Сен не істемедің? Кейін келдің. Одан кейін керексің ба, керек емеспісің ба? Жүрек адамды басқарады. Мақсат адамды басқарады. Мақсатың Алла болса, елші болса, сол жерде жаңағы аман есен бірнеше күн бойы бағып, дүниеуи ризығын қамтамасыз етіп, сөйтіп семіртіп жайылымнан алып келген қойларын Мединаға қораға кіргізеді да, екеуі Ухудқа қарай кетеді. Екеуінің Ухудқа қарай келіп кірген кезі дәл сол Холидтің шауып келе жатқан жаңағы бір топ мүшріктер пайғамбар саллаллаһу алейһи уассаламға қарай шауып келе жатқан кезіне сәйкес келіп қалады. Қарас. Сол кезде Аллаһ тағаланың елшісі кім қайтарады мына келе жатқандарды бізден деп. Мен не Аллаһтың елшісі деп. Өзі садақты да қылышты да мықты меңгерген Уахып деген. Сонда жаңағы садағымен алады да тез-тез атады. Аллардық бір қайтарып тастайды. Сосын олар тағы тұрады да тағы бір топ келеді. Пайғамбар ұстасам жаңағы бұйрығын тағы қайталайды. Мен не Аллаһтың елшісі деп жаңағы садағымен атқылайды. Тағы алғашқы екеуіне де көбірек топырлап келе жатқан жаңа мүшріктер жүгіріп келе жатыр. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уассалам айтады. Жәннат, мен сүйіншілеймін сені. Бұл сөзді күтіп тұрмын ғой, я Аллаһтың елшісі дейді. Енді қайтып келмеймін мен бұл жерге деп. Сонымен кіріп кетеді, қолына қылышын алады да, жаңа қылышпен сол жерде соғысып жүр. Қарап тұрсаңыз қандай, ана жақта біреулер қашып жатыр. Біреу деген оған түк емес екен ол нәрсе. Ойлаңызшы өзіңіз. Қандай қорқынышты сәтте келді ол, қауіпті сәтте келді. Бірақ Құдайға жүрегіңді берсең, Құдай басқарады екен ғой жүрегіңді. Егер ол жүректі тағы да басқа бір дүниенің бөлшектерін кіргізіп ажырамай жүрсең, қайтып басқарады ол жүректі Құдай тағала. Керісінше сол нәрселер,
şegindiredi bizde, tejeydi, kez gelgen jağdayda. Onu men biz asqa baramaymız. Jana uaqtta qarangız, Muzeynit dep aytat özün. Көбүнесе қоғамда Muzeynit деп айтады. Өйткені Muzeyna деген таудың қасында бағатын қойларын. Не сол жанағы жақта қылыштасып, қылыштасып сол жерде Алла Тағаланың жолында шейіт кетеді. Артынан жаңа бауыры Хариш жүгіріп барады. Ағасының, туған ағасының баласы. Жүгіріп барып ол да сол жақта қақтығысып жатып, қақтығысып жатып мерт болады. Көзімен көріп тұр пайғамбарым сасам. Сонда айтады, Алла риза болсын саған. Allah rahmına bölüsün seni degenler sen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jürgende kimnin şehit ketetin ne deyin belgili? Allah Taala'nın elçisi. Küllü nerseni Allah Taala'nın tağdırmen bolup atqanı, Allah Taala'nın jağı Cibril kelip bildiruu arqılı habardar küllü nerseni. Sonda müslümanların jürekterin qarasaŋızlar, ne? Jağınday her türlü bir ойда мына нәрсені қараңыз. Жанағы қашқан кезде кейбіреулердің ойына мындай нәрсеге дейін келеді екен. Бағана ғана 300 адамын алып қайтып кеткен Абдулла ибн Убай, мунафықтардың басшысы Абдулла ибн Убайға жолығып, Абу Суфияннан құтқарып берсе ме деген қара қаяу жақ қандай ойға дейін кетіп отырық. Ертен Абу Суфиян келіп, наларды маған бер дегенгізге құтқарып қалатындай сұрасақ қалай болады екен деген. Ой деген жүйрік. Құдайды жіберіп алсақ жүрегімізден. Не бір ойлар келеді екен. Ол ойлардың бәрін Аталы Құранда зоннал жахилия дейді, Жағар Иблян сүресінде. Болмайтын бұрынғы исламнан бұрынғы ойлайтын ойларымды ойлап кеттіндер ғой дейді. Жеке бастарының қамдары, не істейім, қалай істейім деген нәрселер. Ой. Тағала бұның бәрін біледі. Бұның барлығын Алла Тағала мұсылмандарды айыптау үшін істеп отқан жоқ. Бірақ мұсылмандар білу керек, кімнің ішінде қандай дерт бар. И сол дерт келесі шайқаста болмау керек. Не? Ол тәрбиеші сол нәрсесін ғана істеп отыр тек. Ол айыптамайды ешкімді. Ол мұсылмандарға сол Али Имран сүресінде айтқандай, ол өте зор кеңшілік иесі. Алла Тағаланың жәрдемі келген кезде жеңісті сыйлайтын жәрдемі бар. Сосын аман алып қалатын жәрдемі бар. Қашан бойысыну кетіп қалады, немқұрайлық болып қалады, жаңағындай жағдайлар жеңісті беру жәрдемі көтеріліп кетеді. Бірақ аман алып қалу жәрдемі қалады. Онсыз ешкім аман қалмайды. Және кешіру, және рахымына бөлеу дегені қоса болады сол жерде. Міне, қателік болса да осы нәрсені пайғамбарымыздың өзіне үйретеді Алла Тағала. Осылай болу керек екендігін де. Сонда осындай жағдай болып отқан кезде құрметті жамағат, тағы бір сахабаны қарайтын болсақ, мына Ханзала деген. Кешегі Абу Амир анау жақтан мүшріктер тарапына қосылып кеткен. Айтты қой, екі Аус тайпасынан Абу Амир деген кісі, сосын Хазраждықтардан рудан Абдулла ибн Убай деген мұнафықтарды басқарып жүрген. Екеуі де пайғамбарымызға наразылық танытып жүрген адамдар. Міне, мансапқа таласып жүргендер. Мединаның мансабы менде болу керек деп жүрген адамдар екеуі де. Сол Абу Амир мүшріктер тарапында жүр. Соны қараңыз енді. Абу Амирдің туған баласы Ханзала мұсылмандар тарапында жүр. Көрдіңіз ба? Ханзала Абдулла ибн Убайдың Жамила деген қызын алған. Үйленгені осы кезде ғана болған. Міне үйленді, міне соғысқа шығу керек. Сонда Абу Амирдің жаңағы істеген нәрселердің бір зардабы, пайғамбар сасырамның әскері келмей тұрып олар 3 күн бұрын кеп алған. 3 күн бұрын әжеге бірнеше шұңқырлар қазған. Мұхаммед түсіп кетсе ғой ішіне деп. Үлкен терең шұңқырларды қазып, бетін жауып қойған біздіртпей, шөптермен әдемлеп келтіріп. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам жаңағы мұсылмандарға қарай, «Я Алланың құлдары!» деп келатқан кезінде жаңағы бір шұңқырдың ішіне құлап, тізесін жыртып алады. Дәл осы кезде ғана Құрайштың, Халидтің әскерінен бір топ адам келеді сол жерге. Сол жерде жаңағы құдықтың ішіне
dizesin jırtıp aladı. Süйтіп өсті, басын көтере берген кезінде Утба ибн Аби Аби Ваққас, Саат ибн Аби Ваққастың туған бауыры Утба кәпірлер тарапында жүр. Үлкен бір таста кеп жаңаға шығып тұрған басқа қарай лақтырады шұңқырдағы. Сонда пайғамбарымыз сасырамына жағына тиеді. Мына жақ жағына тиіп, астыңғы енді жыртылып кетеді. Күрек тісі, жаңағы күрек тісі сынады. Алла тағала пайғамбарымызға сасырамға осы істің басында айтқан. Елші қып таңдағанда. Әбтәлика, мен сені емтиханнан өткіземей пайғамбар. Әбтәлибика, сен арқылы адамдарды да емтиханнан өткіземей. O şirde özünüz düşünüyoruz. Kudaydın tağdağın kulu, Allah Tağalanın tağdağın kulu. Süyü degen ne Allah Tağala tarafından? Öl tösev mi? Öl de olu mesegen. Sonda canağı, elişinin özüne bastap, kıyınçılıktan tüse bastavı, olum betke kerek. Ötkeni bugün biz aytar edik. Allah Tağala her daim elişinin perişilerimen korşap jürgen. Tiken girmegen. Biz qalay isteyimiz bul dinde dep. Сонықтан Аталай елшінің өзін де пайдаланған емтиханда. Сонда ойлаңыз, жарандай жағдай басыңды көтеріп атқан кезде, Алла Тағала жол беріп тұр ғой. Жол бермесе тасбылай өтіп кетпей ме? Дана ғой Алла Тағала. Көрсіз бе? Тас кеп, тарс ете қалған кезде, тіс сынып кетеді мысалы. Тіс сынып кеткен астың жерін жыртылып кетті. Адам мысалы, біз дүңгіреміз ойлауымыз мүмкін. Намазым бар еді, нем бар еді, неге менімен бұлай болды деп. Қараңыз. Сөйтіп Утба ибн Аби Ваққас жаңағы тасты лақтырып жібергеннен кейін, одан кейін ана Абдулла ибн Шихаб аз-Зухри деген екінші мүшрік жүгіріп келеді. Сөйтіп келеді де жаңағы қылышымен кеп пайғамбарымыздың басынан ұрады. Пайғамбарымыз басындағы дулыға, құралмалы дулыға, мысалы. Сол дулығаны жаңағы ұрған кезде, опырылып кетеді, ана құралмалы темірден болған кезде, мысалы. Бастан қылыш тиіп атыр. Осы арқылы Алла Тағала дені көрсетіп атыр, ей мұсылмандар. Қай заманда болсаң, пайғамбардың бұйрығын істемесең, сен пайғамбарды сүйетін адам емессің. Сен зиян әкелетін адамсың. Көрдіңіз ғой. Сонда ең жақыны, әркімге ең жақыны кім сол жерде? Аллаһтың елшісі ғой. Мысалы, Абу Бакр ан жақта қиналып жатыр, өте алмай жатыр. Анан бұзу мүмкін емес. Жүрегі Алланың елшісіне қарай соғып тұр да. Серігіммен не болып жатыр екен? Халидтің әскері сол жаққа қарай шауып барады. Жан алқымда не істерін білмей жатқан, өте алмай жатқан жігіттер ан жақтан бері қарай. Сол кезде жаңаға Абдулла ибн Қамия деген үшінші бір үлкен жауынгер мүшріктердің. Сол келеді де пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның мына жақ иығынан ұрады қылышпен. Ұрған кезде мына екі сауыт болады. Қатты тиеді енді. Хабарлардың айтуы бойынша жаңа пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам бір ай бойы ауырған дейді осы иығы. Бір ай сезе алмаған мына жақ қолын. Сонда сол нәрсені ойлап отырсаңыз, құрметті жамаат. Елші өзінің бір хадисінде айтқандай, ешкім иман келтіре алмайды. Мен оған оның отбасынан, оның малынан, күллі адамдардан, әм оның тіпті жанынан сүйікті болмайынша деген нәрсе. Міне сондай жағдайлар болып атқан кезде жаңа Абдулла ибн Қамияға тағы да бір келеді де, тағы бір қылышпен ұрған кезде пайғамбарымызға бетіне тиеді. Мына жақтағы сауыт жаңа дулығаның мына құлақ шекені қорғап тұрған жерінде бағанағы сымнан тоқылған темірлер бар, жаңа тор. Сол темірлер ана қатып тұрған кезде мына темірлердің екеуі кіріп кетеді мына бет сүйекке қарай. Тереңінен кіріп кетеді. Бүйтіп ашылып қалған темірлері тереңіне кіріп кетеді, қауым атқылап жатыр. Мына жаққа қарай екеуі қадалып кеткен. Осындай жағдайда мына жақта Али радиаллаһу анху өтеді бері қарай. Али айтады,
Kaza tapkandardın içinde karasam, Peygamberimiz görünmeydi. O soğuştan kaçatın adam emes. Bizge aşulanıp Rabbimiz köter vakit mekin degen oyga deyin bardım dedi. Ali sol jerden atıp çıkıp janağa jerge kelet. Najaqtan Musab ibn Umayr. Musab ibn Umayr nazıktıkta ösken bala. Oylanız. Keşe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem amirmen Efiopiya'ga bir köşü hijrasını jasap kelgen. Sol jaqta jürege şıdayamay ruxsat edip Peygamberimiz kasına kayta gelip Medina'ga köşken. Medina'ga köşkende osı ansarlardı jasagan sol. Mine. 40'tan astam jası var. Musab ibn Umayr kanday sen saltanatta ösken. Kanday batırlık. Janağı jerde jügürüp baratta anlarga karay. Kılışmen karay. Kolunda tuu. Tuudu sonun koluna bergen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kolunda tuumen, kılışmen jügürüp bara jatır. Müşriklerge karay. Tartıldatıp, janarlarda ar karay karay. Kuuğa tırısıp. Mına jakta Nusaybe bint Ka'ab kezinde ansarlarmen birge kol tapsırgan ayel adam. Su tasıp jürgen edim deydi. Peygamberimizin janağı kiyin görgün kezde kılışın dalında jügürdüm deydi. Sodan Peygamberimiz keyin aytadı, "Oğma qarasam oğumda jür" deydi ana ayir. "Solma qalasam solumda jür" deydi. Sonda jağdayda qarasaңız, misal ayildirdin özlerinin rolü de iman degen nerse erkek ayildi bilmeydi eken o. Ən erkek bolsan qaşıp bara jatqan jağdayda boldu da misal. Sondan Usayba deydi. Urubatır. Ja ibn Qumiyye kep qılışmen bir uradı yığınan. Kön jara payda boladı. Onu üç yerde jaralanğan janağa ayil. Peygamberime tip etmese eken deyip durdu misal. Musab ibn Umayr ar qaray. Bir top Ali kelet mana jaqtan. Tolha ibn Ubaydullah jugurup kelet. Ali radiyallahu anhu kelet de Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellemdi jaa şağaruğa qaray umtulup atır. Süytip kolundan ustaydı. Kolundan bitip kişkene tartıp Tolha ibn Ubaydullah kewdesimen alıp köterip alıp çıkat. Süytip artqa qaray koyat. Süytip aldı da bir qorqaytın 30 şaqtı sahabalar jinala qalat. Bana ya Allah'ın kulları degen meseledi. İbn Qumiyye'nin esi boyunca da Peygamber öldü degen nerse taraydı. Öldü. Muhammed öldü degen söz. Bu söz bende sınağa degen Allah Ta'ala Müslümanlardı. Bu söz ben sınalı türü. Adam tulga men baylanadı mı Allah men baylanadı mı? Eğer tulga men baylansan tulga ölgün günü sen de ölesin. Allah men baylansan Allah ölmeydi. Kibir sahabalar janağı söz tarağın kezde Muhammed öldü degen kezde kibir sahabalar batır sahabalarga de kibir ölere kılıçtarını tastap o da niye ömirdin kızığı var mında dep öldürse öldürüp ketsin men osı jerde dep kol kusurup oturgan sahabalar da bolgan maydanda otura kalgan sahabalarga deyin bolgan. Alayda bul tulga men baylanuu degen nerse tek gana Allah Taala İmran suresinde ve men ya'tasim billahi faqad hudiya ila sirat mustaqim Allah men baylansa. Bugünkü günü tulga men baylanuu degen nerse de bir qalımın bir fatvası men baylanıp qaluu degen nerse sol nerse sol ömür baqı sol nerse üçün ömür süresin. Sonu jaqtap soğan kelispen bos nerse bäri. Bos nerse. Allah men baylan. Men sol kezde janağa sapta jürgen oturgan sahabalarının kasından Anas ibn Nadır degen sahaba ötüp baratat. Ansarlardan mıkta sahabalardan biri Bedirge katsalmagan edim deydi. Etkene Bedir küllü Müslümanlarda soğuska dep akelingen soğus emes edi. Jağa kerüvenge karay çıktık degen maksatta çıkarılgan edi olar. Bedirde men bol olmadım. Sol üçün kattı ökündüm de Allah'dan sıraytımın. Ya Allah'ım келесе соғыс болатын болса мен әлбетте саған өзімді көрсетем сені қалай жақсы көрем елшіні қалай жақсы көрем сен мені жақсы түрде көресің Раббым деп айтушы едім дейді содан Анас ибн Надыр жанағындай Мұхаммед өлді деген кезде Алла мен байланған істер керек болды сол сәтте сонда Анас ибн Надыр жаңа отырған жігіттердің қасына келіп ол жерде Омар да бар Сағат ибн Уаз да бар Tulga degen nerse ol paygambardı jaksı uru degen keremet nerse ol. Bırak toxtap kalmau kerek.
Sonda Anas İbn Nadır aytat, "Mına oturustarın ne sendirdin? Jön bolsun mına oturgandarına. Muhammed öldü dep estidik." Sol kezde anday narsen aytadı o. Soğus kezinde birüde batıldık bolat, birüde korkaktık da bolu mümkün. Bırak batıl adam korkakka hüküm aytpayt Müslümanlardın jamaatında. Batırdın sözüne karanız sözde. "Ya Allah, mına bağırlarının istep otkan isi üçün men senin keşirim sürayım. Men sürayım olar." Bizde osunday jürek bar mı? Älde hüküm aytıp ketemiz mi? Batır degen ol Allah üçün batır boladı maydanda. Ol birüge özün dälildep, nemese birüge hüküm aytu üçün emes. Taza Allah'ın kısın. Karsanız janağınday jağdayda, "Ya Allah'ım, mına bağırlarının istep otkan närsesi üçün men senin keşirim sıraymın. Sonday aq menin mına müşriklerin istep otkan İsterine eşkanday katsım jok Rabbim. Men seni kimin?" Sonda Sa'd ibn Muaz, "Kayda baratsın Anas? Uhud'tın kasından cennettin isimin küptür." Dip sol jerde jağa soğustun işine berilip Anas ibn Nadır degen soğusu batır, şayqası batır. Kanşama kılıçlar, nayzalar, mızgımaytın jigit özgürmeyt. Nayza da kirip batır, sadak da kadalı batır, kılıç da urulu batır. Sonday jağdayda soğusup jürgen Anas ibn Nadır Allah Taala sol jerde jaksı görüp şehit kılıp alıp ketti. 80'nin astam jerine kılıç, sadak, nayza tüyürülgen. Najakta Sabit ibn Dahdah degen ansarlık biri jür. Mıkta sakavalardan biri. Sabit ibn Dahdah jana Khalid'in askerine karay ımtıladı. Paygamberge karay kayta-kayta şaba bermesin dep. Solarga karay toytarıs berip alına şıgıp nanday sözde aytadı. "Ey ansarlar! Eger de Muhammed ölgen bolsa, onda Allah ölmeydi mängi tiri. Eğer de Muhammed ölgen bolsa, onda dinde toluk jetkizip bitkeni, dinderin üçün soğusundar endi. Kaldırıp bitken din üçün soğusundar" degende bir neşe sakabalar jadı esin jiyip Sabit ibn Dahdah'tın artına karay kosılıp Khalid'tin jağa şabuldap turgan askerine karay tap beredi. Sol jerde jağa tap bergen Sabit ibn Dahdah da kasına kömekke çıkan Müslümanların küldüsü jağa jerde nayzağa tüyrelip kılıçpen urulup küldüsü şehit ketip atadı. Najakta Peygamberimizin Tolha ibn Ubaydullah, ajıktan arğıray Sa'd ibn Waqqas gelip, bulay arğıray şıgarıp, kişkene artka arğıraya ketip, aldında 7 ansar tur. 7 ansarlık. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem baskaru nüktesi. Peygamberin kazır anjirinde tısı sınğan, mağday jarılğan, bette janağı 2 temir kırk kütken sol kuldatıp kan burkırap atır. Mine, iyik kötürülmeydi. Осындай жағдайда пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям болып отқан кезде. Не сол жанаға шұңқырды қазып қойған Абу Амирдің баласы Ханзала дедік қой. Сол Ханзала мына жақтан Мединадан шығатын кезінде сол күні үйленген түні боп, "Я Аллаһтың елшісі, мен бүгін түнде осында қалайын да, таңертең сенбі күні таңертең қуып жетемін" дейді. Шайқас сенбі күні басталды ғой. Сөйлеп пайғамбарымыз рұқсат береді оған. "Я, сен үйлендің, негізінде пайғамбарымыз жаңа үйленген жастарға 7 күн отпуск беретін. 7 күн деген романтикаға беретін де." Сол кезде жаңағы Ханзара осы түн деп рұқсат дейді саған. Сөйтіп таңертең таң намазын оқып Ханзара үйінен шығып баратқан кезде әйелі, "Кішкене қала тұрыңызшы" дейді. Әйелі түс көреді Жәмилә. Түсінде дейді аспан ашылып кетті дейді. Сөйтіп Ханзала аспанның ішіне қарай кіріп кетті де аспан жабыла қалды дейді. Сон Жәмилә айтады, "Күйеуімнің қаза табатынына сендім" дейді осы түстен кейін. Егер осындай жігіт Алланың жолында шейіт кетсе, Алладан сұрайтыным осы күйеуімнен
bir bala nasip etse Allah Tağala. Ertең сол баласы өмір сүріп жүргенде осындай бір шейіт батырдың баласы едім деп, баласының өзіне бір өсуіне, тәрбиелеуіне сондай бір жақсы тәрбие болсын деп, негіз болсын деп, содан таң намазынан кейін ұстап қалады. Сол көңілін етпей, сол жерде ханзала екеуінің арасындағы болатын нәрсе болып, сонымен ұсылсыз былай қарай, неге қарай шығып кетеді. Есінде жоқ, ұсылда бұл жерде екен, намазыңды уақыт емес, таң намазы оқып қойылған. Бар ойы тек қана қазір Ухудқа жету, соғыс басталып қойған жоқ па екен дегендей нәрсемен, сонымен ханзала сол жаққа қарай төп береді. Ханзаланың Алла Тағаланың жаңа берген нәрсесі Абу Суфианның Абу Суфианды қоршап тұрған топқа қарай жүгіреді. Сол топты бұзып жатады ханзала. Сол топты бұзып жатып, сәттілік сондай бір келеді Абу Суфианға қарай беттеп келеді. Абу Суфиан дұрайын деп атқан кезінде сол жерде Алла Тағаланың тағдыры қозып, Шаддат ибн Асват деген бір мүшрик бір қырынан келіп қолынан шауып жібереді. Сол қолынан шабылып сол жерде жаңағы ханзаланы өлтіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам біз көрмейтін нәрселерді көріп тұр. Бір періштелер келіп бұлттан күміс тегенедегі суды әкеп ханзаланы жуып отыр. Қараңыз, ең басты нәрсе Алланың рахмынан шығып кетпеу. Қиыншылық болмай болмайды. Ең басты нәрсе Алланың рахмында болуың. Рахмында жалғасуың бетің қанап атса да. Пайғамбар сол жаңа нәрсені көріп отыр, ханзаланы жуып отыр періштелер. Сахабалар айтады, қасынан өткен кезде басына моншақ-моншақ сулардың бүйтіп таңып атқанын көрдік дейді. Пайғамбарымыз сасып айтады, ол періштелер келіп ханзаланы да жуды, хамзаны да жуды дейді. Хамзаны жудың Алла Тағала жақсырақ біледі. Бірақ ана әйел кісілер келіп мүшесін кесіп әкетті. Ол кескілеген кезде жаман кескілейді екен олар. Мүшріктер соғыста өлтірілген адамын бірнеше жа кескілеп, құлағын, мұрнын алқаға тағып, мойнына тағып алатын нәрселерге дейін бар, жаман өте. Сол жаңағы ана мүшесін толық кесіп алған, сол жаңа бөтен бір жаңа қол тигеннен кейін де болуы мүмкін. Пайғамбарымыз сасам жеткен сахих хабарында періштелер келіп ханзаланды, хамзанды жуды дейді. Не осындай жағдайлар құрметті жамаат болып жатқан кезде жаңа Муса ибн Умайр деген қақтығысып мына жақта мықты соғыс көрсетіп жатыр. Нусайбаны ана ибн Қамия Нусайбаны ұрып жібергеннен кейін Нусайба құлап, сонымен Муса ибн Умайр ол жаққа қарай барады. Бірнеше адам жабылып кетеді Муса ибн Умайрға, өйткені туды ұстап тұрғаннан кейін олардың күллі несі пәрмені сол жерге қарай кетеді. Сөйтіп Муса ибн Умайрдың оң қолын шабады, сол қолына туды алады. Енді анау қол кетіп жатқанда туды ұстау деген нәрсе, енді ол қандай ерлік, ол кім істей алады ондай нәрсені деген нәрсе да мысалы. Сөйтіп сол қолын сауып жіберген кезде адам мысалы қолыңды да ойламау деген нәрсе, енді ол үшін жәннатқа қарай деген нәрсеңді мөріңді басып тастаған адам болу керек та тек. И одан басқа мақсат жоқ болу керек ол жерде. Екі қолы да шабылған ғой, ана тудың құлаған дұшпанның алдында көрсеткісі келмей кеудесіне қарай ұстап, мойнымен ұстап тұрады ғой өстіп. Сол кезде мойнымен ұстап тұрған кезінде қари, міне қарилер болса осындай ақ болсын да, кешегі ансарларды жасаған, қаншама еңбек еткен, дүниеде бір ешқандай дүниесі де жоқ, сол жерде Абдулла ибн Қамия деген жаңағы мүшрік пайғамбарымызды иығынан ұрып, жаңағы бетінен ұрған қылышпен сол келіп жаңағы Муса ибн Умайр сол жерде өлтіреді. Міне Муса ибн Умайр да Раббысына қарай кетті жаны қауышуға. Осылайша мықты жігіттер өздерінің ерліктерін көрсету арқылы, әлсіреп отқандар солар арқылы естерін жиюға тырысты, солар арқылы қайтадан жауынгерлік рухын қайтарып алуға тырысты. Тек қана тұлғамен байланған нәрсе қайтадан Раббысымен байлануға қарай ұмтылды. Осындай сахабалардың топтасып пайғамбарымыздың қасында керемет жаңағы ерліктер жасап жатқан кезетті бұл. Муса ибн Умайр да Хаббаб ибн аль-Арт айтады, біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам Мединадан мысалы көшкен кезде де қаншалаған Алла Тағаланың дидарын ғана көздеп көштік қой дейді Мединаға. Алла Тағаланың дидарын ғана көздеп көштік. Сол
tek Allah'ın didarını gözdev degen nerse men oylayım deydi Musa ibn Umayr'da erekşe yüzege astı deydi o. Ütkene onu sol günü biz denesini javatın kebindeytin günü deydi. Bir gana jamılgısı var et deydi özünün. Sol jamılgısını basına tartsak ayağına jetpeydi, ayağına tartsak basına jetpeydi deydi. Sonda men gördüm deydi. Dünyaya jukpaytın adamın ayağı kanday bolatın deydi. Sen kibin deyken derse geleyim olmaya kalan deken koy. Kürüz bakan ne derse. Allah'ın rastlığı son çalık boğanda, biz oylanız. Basın japsak, bas, ayağı aşılat, ayağın japsak, bas aşılat. Peygamber ustasın basın çabında dayağına iskir deken şöpten koyasanlar deken deyken derse. Rasmen de bul Musab. Allah Teala aittı koy bul turalı ayatlarda dep. Osunda jigitleri turalı aytıp atkan jaŋ ayatı. Minel mu'minin ricalun. Müminlerin içinde yerler var. Sodaku ma'ahadullahu aleyhi. Allah'a bergen sirtlerin rastlagandar. Feminhum men qada nahbahu. Bulardın içlerinde vadesin orındap Rabbismen joluqıp ketkendir de var. Ol janağı Hamza. Misal, keşek Abdullah ibn Haram. Jabirdin akesi. Misal. Mine Musab ibn Umayr. Mina jaqta. Anas ibn Nadir. Sabit ibn Dahtah. Janağı Halid kep nayzasımen tüyrep öldüret. Amin humay yantazir деген аятты қояды сосын атады. Олардың іштерінде осы сәтті күтіп жүргендері тағы бар дейді. Қорсой. Сонда майдан біреулер өзін құрбан қылмай бұл іске. Бұл істің соңы мықты болмайды. Сондықтан Алла Тағаланың қалауында 70 шейіт кету керек болған осы шайқаста. 70 шейітті Алла Тағала сүйді. Алуды қалады, ол өзгермейді. Осындай жағдай болып жатқан кезде Абу Бакр радиаллаһу анху бағанадан ойымдап тұрған мына жаққа қарай өтіп жүгіріп келеді. Сөйтіп жаңа пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға жүгіріп келатқан кез, бұл уақытта пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям алдында тұрған жеті ансар болады. Және Саад ибн Аби Ваққос мухажирден, және Толха ибн Убайдуллаһ деген сахабасы мухажир. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям анау келе жатқан топты кім қайтарады дейді. Сол кезде Толха ибн Убайдулла мен я Аллаһтың елшісі дейді. Жоқ, сен емес дейді. Бұл жерде басқа осы кез келген қолбасшының сөзі емес бұл. Бұл Алладан келіп тұрған нәрсе. Өйткені Алла Тағала әркімнің тағдырының ән жерде қалай болатынын біледі. Сол нәрсемен сөйлеп отыр пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Сен емес дейді. Бір ансар айтады, мен дейді. Аллах Тағаланың елшісі біліп тұрған ансарға шейіт кетеді. Сен дейді. Ансардың күтіп тұрған нәрсесі сол. Сол үшін келген, сол үшін жүр осы майданда. Сөйтіп келе жатқан топырлап, жүгіріп келе жатқан жаңағы мүшіріктердің күшіне қарай жаңағы ансар шығады. Шығып сол жерде шейіт кетеді. Келесі кім дейді? Қайта-қайта Толха мен дейді, бірақ Алла Тағаланың елшісі сен емес дейді. Сөйтіп жаңағы ансарлар бірінен соң бірі кетіп отыр ғой. Бірінен соң бірі Алланың тағдырында ана періштелердің қабылдағаны ол жерде керемет нәрселер ана рухтарын қабылдау деген нәрселерге дейін. Көрдіңіз ба? Бағанағы кім кешегі ең бірінші шейіт болған Ухуддағы Абдулла ибн Харам. Мысалы өзінің барзах әлемінде дейді пайғамбарымыз, барзах әлемінде Аллаһ Тағала ешбір құлмен тек перденің артынан, яғни ғайыбынан ғана сөйлескені болмаса ешкіммен сөйлеспеген дейді. Тек қана Абдулла ибн Харам деген Жәбір сенің әкеңмен ғана жүздесіп сөйлескен дейді да барзах әлемінде. Ойлаңыз қандай нәрсе болғанда. Кетіп жатыр бәрі сол жаққа. Осындай нәрселер болып жатыр құрметті жамағат. Сол кезде Саад ибн Аби Ваққос ана ең соңғы жетінші ансардың есімі айтылады сирақ кітаптарында Умар ибн Язид ибн Сакан деп ең соңында сол қылыштасып атады. Қатты жарақаттанып құлап қалады. Құлап қалып жатқан кезінде оны пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға қарай Саад пен Толха алып келеді. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям отырған жерінде басын тізесіне қойып қояды да. Пайғамбарымызға қарап жаңағы жымиып отыр. Кейін мақсаты бір. Пайғамбарымыздың алдында адал. Уәдесін толық орындаған. Жанын Алла Тағала үшін, Алланың елі үшін қиялған. Сол жатқан кезде ғой сөйтіп. Мен сол пайғамбарымыздың қасында басына да жан басына тізесіне қарай басын қойып жатып сол жерде көз жұмады.
Allah rahmına bölesin seni deydi. Her bir sahaba can vade edilgen yeri cennet. Sümen ağalar kaytaran kütürüp kütürtken gizde Sa'd ibn Abi Waqqas kaytad. Sa'd ibn Abi Waqqas, ey Sa'd, at analarda at. Sa'd degen mıhtı mergen. Sütüp Peygamberim sassam can cibelerde yedi korumsaktağı cibelerde altına karay cayet. Sa'd atı vadan anlar. Atı vadır, atı vadır, atı vadır. Topurlap kere jatır. Sol kizde kim barat anlarga karay degen kizde Tolha men baram deydi. Endi keldi kezegin deydi. Sonra Tolha barat. Tolha tüsed. Endi belen bay adam özünüz oylanız. Allah Tağalanın adam Allah'ına jüregin Allah'a tolık bergen kezinde özüne karay kança adam kele jatkan oyumdamaydı eken. 11-12 adam men jalgız öz töbiresi batır. Tolha ibn Ubaydullah. Oylanız. 11 jağı misal aytayık. 12 адам мен жалгыз өзү кылыштасып атыр. Ургулап атыр. Алла Таала жүрөгүңүздү Аллага берсеңиз, сиздин уруңуздун өзүндө кубат болот. Уруудун өзүндө кубат болот. Сол үчүн кечеги Алла Таала айтып аткан, эгер иштериңиз 20 сабырлуу болсо, 200'ді жеңет деген әуелгі кагыйда. Бирок оган ар ким сене алмайт. Кейингилериң сене алмайсыңдар. Әлсиздик бар сендердин иштериңде. Сондуктан кейин 100 сабырлуу болсаң 200'ді жеңесиң. O basta 220 adam gana jeñet deydi Allah Taala. Sol sabırlar işlerindeki tözümdiler Allah jäne elçisinin elçisi üçin janın bergeli turgan jağa Anas ibn Nadir sıyaqta Musa ibn Umayr sıyaqta osılar qoy ana ruh tutap turgan da jawgerçilik zamandağa. Solarga erip qalgandarı da quwwattanat, küştenet. Ondaylar bolmasa tük bolmaydı eken özi. Tük bitpeydi eken da. Mine Tolha jalğız özi avlar men jağa кылыштасып аткан кез сол кезде Абу Бакр жаны жүгүрүп келаткан Абу Бакр келип жетеди. Пайгамбарыбыз асаранын касына карай. Сол келаткан кезде ана пайгамбарыбыздын алдында туруп кылыч менен коргоп аткан адам оган эң сүйүктүү адам болот да Абу Бакр ушунда. Кин ойу пайгамбарыбызга зыян тийгизип жаткан. Сонда алардын өзүнүн айтатын сөздөрүндө карасаңыз ата анам сен үчүн садага кетсин деген сөз бар. Эң энди жагы бир ішіндегі жақсылығын жеткізуге бұдан асқан сөз жоқ болатын арабтар. Ата анам саған садаға кетсін, сен үшін садаға кетсін деген сөзбен жүгіріп келе тұрған Абу Бакр. Ау, Толхам екен ғой, Толхам садаға кетсін, сен үшін ата анам менің деген нәрсе. Бізде қазір ондай сөз айтылмайды, көбінесе жаным деген сөзбен ғой енді анау, сөз ба? Жүгіріп келе жатыр, көзінде жас моншақтаған. Толхасы құтқарып отыр, пайғамбарымыз сасына жақта отыр, жаралы. Сүйтіп Абу Бакр мен жүгіріп жеттім. Ана жерде Толха ибн Убайдулланың жаңағы қылыш тиетін саусақтарына тиеді. Саусақтардан тиген кезде зылдап кетеді анау. Денеде қаншама жарақат, қаншама соққа мына саусаққа тиген кезде зылдап кеткен кезде біз мысалы бір қатты не болған кезде дейміз ғой. Толха соны айтады. Арабша хыс деп айтылады да мысалы. Деген кезде пайгамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның мызғымайтын жүрегін қарасаңыз, сахабаларға жаңағы сәттен үйретіп отыр. Таң қаласыз енді. Ей Толхам ау, бисмилла деп айта салмадың ба жаңағы ыс деген орнына дейді. Қараңыз елші деген қандай нәрсе. Егер де бисмилла дегенінде періштелер сені бүйтіп көтеретін еді дейді да, адамдар көретін еді сені дейді көтеріліп тұрғанды. Алайда ол жерде бисмилланы айтудан жаңағы күресіп жатып іс деген айтудың өзіне де жаңағы не керек болды да мысалы соның өзі керемет нәрсе болды. Соқтан соғыс пайғамбарымыз сасан үйрететін сахабаларға соғыс емес адамды өлтіретін. 40 жыл қырғын болса да ажалды ғана өледі деген нәрсе. Бірақ ол майданда Алла Тағала мүминдерді әдемі бір емтиханнан өткізеді. Тек қана кімге өлім жазылған болса, соған шейіттік нәсіп болады. Қалғандары өлмеу жазылмағандар аман есен оралып келеді. Сонда Абу Бакр жаңа жүгіріп келіп, пайғамбарымыз салсаным қараса бет қан, бас жарылған, тіс жоқ. Алла жолындағы көріністер ғой, ата көрсетіп отыр ғой, менің жолымда мына әдемі денең, егер мен қаласам өзгереді дейді.
Sen oylagандай болмайды дейди бул денең. Катада ибн Нугман деген сахаба садақпен атып атқан кезде өзінің көзіне садақ тиетін ашық. Садақ солай тиген кезде ол көзі бит уақып түседі. Пайғамбарымыз сасан қасында пайғамбарымыз көзінің орнына қоя салып сөзде бір мұғжиза көрсетеді Алла Тағала. Көзінің орнына қояды да бүйтіп. Дәл сол көзім дейді өмір бақи мына көзімнен артық көрді дейді содан кейін. Қараңыз, мәселе Алла Тағала жоғалтқан нәрсеңді қайтарып бере де аламын дейді мен. Бірақ мен сен үшін ахирет жасап отырмын дейді. Әркімге осы дүниеде жоғалтқан нәрсесін осы жерде қайтара берсе, онда ахиретке саған не бар? Бірақ ол оп-оңай екендігін көрсетеді. Қараңыз қандай нәрселер болып отыр да. Абу Бәкірдің артынан өте жылдам жүгіріспен Абу Байд ибн Жаррох келеді. Абу Бәкірдің қасына жетеді. Толқыған жерде қиналып отыр. Мүшріктердің былай қарай қайтқан. Сонымен пайғамбарымыз сасып айтады, ана бауырларыңды әкеңдер бері қарай. Толқыға көмектесіңдер, Толқыға деп Толқыға алып келеді бері қарай. Толқыға алып келген кезде нарықтан Абу Толқа жетеді. Баға кешегі Абу Дуджана деген батыр жетеді. Абу Дуджана қанша бағаны кешегі пайғамбарымыздан алған қылышпен әлі мерт болған жоқ, мерт болмайды. Яғни кімге өлім жазылса сол ғана шейіт кетеді екен. Сонда Абу Толқа келген бетте ол да садақ мықты тартатын адам, тартқан кезде соншалықты қатты тартады, үш садақ жыртылады сөзді. Сонымен садақтар келіп, сахабалар жүгіріп келе бастайды ана жерде. Сахабалар жүгіріп келе бастап, жаңа кімнен қорымсақ толған жебелерді көрсе, таста, таста, Абу Толқаның алдына таста деп пайғамбар бұйрық беріп отырады. Абу Толқа атқылап отыр. Андай қалқан қойып қойған, қалқанның артына пайғамбарымыз ұстап тұр. Пайғамбарымыздың ана жердегі жауынгерлік бір жараландым деп отырған нәрсе емес. Мұсылмандардың қандай әрекет жасап отқандарына сүйсінгісі келеді. Ана оғы қалай тиіп отыр, ана қылышы қалай болып отыр. Көрдің ба? Өйткені бұның бәрі Алла сүйген іс болып тұр ғой сол жерде. Алланың сүйген ісін сүйсініп отыр. Сол кезде жауы торқайды, Аллахтың ерсі басыңызды созбаңыз, шығармаңыз, бір оқ тиіп кетеді. Сізге тигенше менің кеудеме тисін. Жаңағы жерде енді керемет, махаббат, Алла Тағаланың елшісіне деген кәдімгідей мықты дәлелмен жасалып жатқан нәрселер ғой бәрі. Практикалық түрде адамға көрсетті ғой. Кім шын мәнінде сүйе алады деген нәрсені де. Кім жалпы иман, білімнің негізінде сүйеді, мысалы айтайық. Сонда Абу Дуджана одан кейін келіп, Абу Дуджана келеді де, пайғамбарымыз сасам алдына тұрып алады. Пайғамбарымыз сасам отырып. Арқадан садақтар қадалып жатыр. Пайғамбарымызға жымиып қарап тұр. Садақ қадалып жатыр. Пайғамбарымызға көрсетпейді. Сондай жігіттер, құрметті жамағат, пайғамбар саллаллаһу алейхи вассаламның басқа тұлғалардан айырмашылығы ол Алланың елшісі, ол ислам, ол Құран, тірі Құран. Құранды қорғап отырсың. Дініңді қорғап отырсың. Көрдіңіз ба? Сол жерде Абу Бәкір пайғамбарымыздың жай бетіне кіріп кеткен темірлерді көріп, қатты қиналып, суырайын деп жатқан кезде Абу Байд ибн Жаррах айтады. Абу Бәкір, Алла мені ант етем, маған берші мінәсіді. Бағанадан тындырған ештеңкеміз жоқ деп. Олар неше түрлі істейді ана жақта ерлік. Бірақ одан да керемет нәрселерді істеп жатқандар бар да. Сондағы жаңағы анау қолмен суырмаймын деп пайғамбарымыздың тісіне қараса күректі сынып кеткен. Жанағының бәрін уайымдайды ғой, Абу Убайда ибн Жаррах деген. Сонда қолыммен алсам қазір ауыртып алам ба деп, сонымен жаңағыдай тісімен алады. Ана қатты кіріп кеткен темір, теңгенде домалақ темірлер андай менің. Сол былай кіріп кеткенде ұшығаны тұр. Бір қатты ағашқа бір шегені қағып тастап суыратын жағдай болады ғой. Дәл сондай жағдай тұр ғой. Соны тісімен суырады. Абу Убайда ибн Жаррах тісін тартып қалған кезде жаңағы темірмен қоса өзінің бір тісі түсіп қалады. Нақты болған оқиға. Бір тісі кетті. Екінші темірді суырғанда ана Алланың елшісіне деген жанашырлығының растығы соншалық тісін уайымдағаны тісі кетіп отыр ғой. Атаны қараңыз қалай растайды. Мысалы пайғамбарымыз Абу Бәкір пайғамбарымызды соншалықты сүйгені мысалы айтайық. Пайғамбарымыз 63 жасында қайтыс болса, саллаллаһу алейхи ва саллям, Абу Бәкір де 63 жасында қайтыс болады.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hiçbir yerde dünya kalmasa, Abu Bakır deyince de hiçbir yerde dünya kalmaydı diye dinlerseler karasanız. Ve sonunda cağığa ikinci demirde ağzımın tismeye suğurgan kezde ikinci tisi tüsüp kaladı. Sahabalar köngülünü köteredi onu. Sen burunkıdan da ademi boldun, ey Abu Ubayda deyip. Şimdi de türüne bir sonday nur berdi deydi Allah Ta'ala. Жанагы тистери жок болсо да, мисалы. Сонда буларды карасаңыз, пайгамбарыбызга зыян тийгенче, динге зыян тийгенче мен кетейин. Дин кала берсин деген нерсе кой. Түшүнбү? Мен кетейин бул дин үчүн, бирок динге эчтен кетемесин. Дин аман болсун деген нерселерге тарбиялеп кеткен нерселер да, мисалы. Не сондай жагдайлар курмет жамаат. Жагы укуттун майданындагы Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kasında osunday yerlikler körsetilip atır. Ana Nusaybı. Mına jaqta Medinaga ketip kalgan Medinaga ketip kalgan adamlar boldu. Olardın ketip baratkandarın körgen kezde biraz ayeldir uşaqqa qaray keled. Ummu Sulaym degen ayel keled. Müslümanlara kömöktesuwge. Bir oylaңыз. Ummu Sulaym degen ayel adam keled. Ayşe anamız keled. Fatima keled. Арас кыргын согуш болуп аткан нерсенин өзүндө айткан мусулмандардын жаракаттангандарына, шөл дегендерине суу берейин, жүгүрейин деп Айша анабыз менен Умму Сулайм экөөдө жандайда мести көтөрүп барып сууга толтуруп алып, ар бир жанага пайгамбарыбыздын касындагыларга суу берип жүр. Ана жаракаттангандарга али жете алмай жатır о жакка. Айткан мүшриктер али со жерде тур. Осындай жагдайлар. Сонда Умму Айман Kaşıp baratkan dağı Müslümanlar da körüp sözüde aytadı oy. Ey mınaların ne? Onda andağı kılışındı berdem de orşuğumda al deydi. Eğer adanın boyuna da Allah talı beretin bosa beret egen razılar sen. Sol Ummu Ayman'da Najakta bir Hibban degen bir müşrik Sadakpen közde atadı. Әйелдерге қарай ату негізі дұрыс нәрсе емес соғыста. Мұсылмандардың соғысында ешқашан кеше өздеріңіз көзіңіздер Абу Дуджана Хинд ананы мүшелеп атса да ұрған жоқ. Али радиаллаһу анху ана Абу Саид құлаған кезінде туды көтеріп әуре ташылып қалған кезде ары қарай барған жоқ. Әуре ташылған жерге де барған жоқ. Таза. Сол жаңа Хиббан деген мүшек ананы атап Умму Айманда Kulap düşet sadaktan. Kulağın kezde jağa ayaqtar aşılıp qaladı. Ayaqtar aşılıp qalğan kezde şeği qatıp küledi. Şeği qatıp külgen kezde paygambarımız onu körüp turadı alıstan. Sütüp Sa'd ibn Abu Waqqas qaytadı. Mına jebeni alış dep. Uşu joq jebe, uştalmagan jebeni beredi. Osını atı onun kevdesine qaray deydi. Sonra jağa közdep turup Hibbanın kevdesine tigizip tars edip qulaydı da onun jağa tolıq aşılıp qaladı. Aslında ıştık kiyim joq eken. Сол кезде Пайгамбарым салсалам жымият. Мындай бир тик осы әйелге көмектескен үшін жымиды Пайгамбарым салсалам. Неге? Бұл нені көрсетеді? Менің үмбетімнің әйелін ешкім ренжітпейді деген сөз. Менің үмбетім әйелдері ол. Күллісі менің құндылығым деп отыр ғой. Құндылығым деп отыр. Әйтпесе басқа бір ерге, бір ерді құлатып, немесе ана ер үшін атқызған ондай нәрселер жоқ. Бирок айел деген нерсеге жан ашып өзүн сахаби айел үчүн соны ана мүшрик кылган кезде пайгамбарыбыз типти жымыйды дейт. Жанага Умму Аймандын көңүлүнө кубанч сыйлоо үчүн да. Осылайша курмет жамаат осы жерден иншалла токтоп келесине бизди жалгастырабыз Алла сааттылыгыңды берсин.